Енді отандық компаниялар Қытайдың ірі порттарынан жүктерді тікелей тасымалдай алады. Қазақстанның жүк көліктеріне Қытайдың Шалғай аудандары мен теңіз порттарына емін-еркін кіруге мүмкіндік беріліп отыр. Қос елдің транзиттік әлеуетін жаңа деңгейге шығарып отырған құжат Сенат қабырғасында мақұлданды. Қазақстан әлемнің 42 елімен тұрақты жүк тасымалын жүзеге асырып келеді. Бұл тұста бауырлас түрік елдерімен барыс келіс, алыс-берісіміз көбейген уандады. 2023 жылы Қазақстан мен түркі мемлекеттері ұйымына мүше мемлекеттерінің арасындағы жүк тасымалы 35 миллион тоннаны құраған. Айталық, Өзбекстанмен былтыр транзиттік жүк тасымалы 23 миллион 545 мың тонна, Қырғызстанмен 6 миллион 496 мың тонна, Түркиямен 4 миллион 175 мың тонна және Әзербайжанмен 498 мың тоннаны құраған. Аталмыш түркі елдерімен жүк тасымалы бір жылдың ішінде 20%-ға артып отыр дейді мамандар. Ақтау портында салынатын контейнерлі хаб пен кедендік рәсімдердің жеңілдетілуі тасымалдау көлемін тағы да еселей түспек. Ақтау портын және құрық портын теңіздің ноугубительный работа жасап жатырмыз. Биыл құрық портына 22,3 миллиард теңге бөлінген, сол жұмыс биыл бітеді. Контейнерный хаб биыл осы бітті, оны 43 миллиард теңге көзделген, ол инвестиция тартылған, Ляньюньган порт мен қосымша предприятия жасайды. Сенаторлар сондай ақ Қазақстан Республикасының үкіметі мен Қытай Халық Республикасының үкіметі арасындағы халықаралық автомобиль тасымалдары туралы келісімді ратификациялады. Бұл келісім еліміздің транзиттік әлеуетін жаңа деңгейге шығарады. Құжатқа сәйкес енді қазақстандық жүк көліктері Қытайдың түкпір-түкпіріне емін-еркін қатынап, осы елдің ірі теңіз порттарына дейін жете алады. Бұрын қазақстандық жүк көліктері Қытайдың шекаралас аудандарына барып қайтумен ғана шектелетін. Жаңа келісім ақпараттық технологияларды енгізуге, тасымалдар үдерісін жетілдіруге, сондай-ақ екі ел аумағына автокөліктердің емін еркін ішкерлей кіруіне жол ашатын болады. Бұған дейінгі келісімге сәйкес қос мемлекеттің жүк көліктері тек шекара маңындағы қалаларға ғана кіре алатын. Енді отандық автотасымалдаушылар жүк шоғырланатын ірі қалаларға, сондай-ақ Қытайдың халықаралық теңіз порттарына дейін бару мүмкіндігіне ие болмақ. Сенат қабырғасында қабылданған құжаттар Қазақ елін ірі транзиттік хабқа айналдыруы тиіс. Алайда мыңдаған жүк көліктері басып өтетін жолдарымыздың сапасы қандай, олар халықаралық талапқа жауап бере ме деген ой мазалайды. Оны күтіп баптауға болашақта бюджеттен бөлінетін қаржы жете ме деген орынды сұрақ туындайды. Стоимость строительства и реконструкция. Халықаралық және республикалық маңыздағы автожолдың бір шақырымын салуға 1,5-2 миллиард теңге жұмсалады. 2023 жылы ақылы жолдарды күтіп ұстауға 68 миллиард теңге жұмсалған, ал жиналғаны тек 30 миллиард теңге. Осы орайда транзиттік саладан экономикалық пайда қандай болады? Министрліктің бұған жоспары бар ма? Көлік министрлігінің мәліметінше, биыл республикалық және халықаралық жолдарды күтіп ұстауға 70 миллиард теңге бөлінеді, ал ел аумағынан өтетін шетелдік жүк көліктерінен бюджетке едәуір қаржы түседі. Қуандық Танабас, Ержан Рахманбердиев, 24 KZ.